Қазіргі таңда біздің елдегі билік халықтың бәрін Қазақстанды тура Солтүстік Кореяның жолымен апара жатыр. Енді біз қанша жыл, 30 жылдан осы диктатураны шыдап келдік. Енді қаңтар оқиғасынан кейін үлкен өзгерістер болады деп үміттендік. Бірақ билік қайттан сол жолмен қайтадан бізді бір туғырыққа апара жатыр. Қазір міне елімізде жаңа заңды қабылдайын деп жатыр билік. Қазір ол заң жобасы парламентте, мәжілістен өтіп сенатта жатыр. Ол заң бойынша енді әрбір Қазақстанның даусын, үнін өшіруге апаратын заң. Өйткені ол жерде мынау интернет ресурстарды YouTube'дағы, Instagram'дағы, Facebook'тағы бір нәрсе қазақстандықтың, қазақтың жазған нәрсесі немесе айтқан нәрсесі ұнамайтын болса, ол ресурсты жауып тастауға билікке құқық беретін заң. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда теледидарды ешкім қарамайды. Өйткені теледидар мен газеттерде барлығы өтірік. Ол жерде тек қана пропаганда. Содан кейін қазақстандықтардың барлығы интернет арқылы ғана, интернетті ғана қарайды, YouTube'ты қарайды, Facebook'ты қарайды, Instagram'ды қарайды. Енді ол жерде де біздің бәрімізді үнімізді өшіріп, аузымызға қақпақ жақпақшы. Сондықтан біз бүгін осында мынау бейбіт митингке жиналып отырмыз. Осында өзіміздің қарсылығымызды, осы заңға қарсылығымызды билікке жеткізгіміз келеді. Барлық халық, әрбір қалада осындай бейбіт заңды митингтерге шығып, өзінің қарсылығын білдіру керек деп санаймын. Айдос Сарымның жасап отқаны ол тек қана ол кибербуллингқа қарсы емес, ол ең біріншіден осы интернетті тоқтатып, мына қазақтардың аузын жабу, аузына қақпақ салу. Сол ең басты мақсат олардың. Олар қазір кибербуллинг тағы да басқа бір сылтауларды айтып, ол заңды ары қарай алып жүрмекші, ол заңды шығармақшы. Ол тек қана жаңағы халық түсінбесін, ел түсінбесін, ертең интернет ресурстарды, любой интернет ресурсты тоқтатып тастаймыз деген. Өйткені ол заң жобасының ішінде міне тек қана кибербуллинг емес, ол жерде егер билікке ұнамайтын бір жаңа информация болатын болса, соны тоқтатып тастауға арналған заң жобасы. Ол любой қазір нені, мәселен біреудің жаңағы көп подписчиктері болатын болса, ол жерде жаңағы 100 мыңнан астам мәселен, оны жауып тастауға любой момент билік оны жауып тастай алады. Бітті. Одан кейін ол кісіге жаңа соттың шешімімен сондай нәрселерді айтуға, жаңа запрет қойып тастауға мүмкіндік беріп отыр билікке. Ол тағы да айта кетейін, біздің бәріміздің аузымызға қақпақ жабу деген сөз. Здравствуйте, меня зовут Искабыла Сем, мне 25 лет, я обычная гражданка, не связанная ни с какими организациями, подала заявление на мирный митинг. Мирный митинг сейчас проходит, у нас начинается. Мирный митинг против законопроекта о блокировке соцсетей, инициаторами которого являются депутаты Сарым и Закиева. Мы выступаем против этого закона, так как мы считаем, что да, кибербуллинг это проблема, но решать ее надо по-другому. Мы не хотим цензуры, мы не хотим блокировки интернета. И мы пришли сюда, и я собрала многих экспертов из разных сфер, рассказать им свое мнение и видение этого законопроекта, какие альтернативы могут быть для этого законопроекта. Мы хотим, чтобы господин Токаев нас услышал и принял наше мнение во внимание. Мне тоже было страшно, как и вам. Мне было страшно просто бороться за свою свободу. Но после январских событий в Казахстане, после начала войны в Украине, мой страх превратился в злость. В злость за то, что всего пару человек решают судьбу миллионов людей, не спросив их мнения. И злость за то, что я молчала и ничего не предпринимала, поэтому я здесь. Я хочу донести до власти, до господина Токаева, до депутатов Сарыма и Закиевой, что народ может и хочет решать сам. Спасибо большое, что выслушали. Мы собрали сегодня очень разных экспертов по цифровым правам, по кибербуллингу, блогеров, журналистов и предпринимателей. Надеемся, вам будет интересно узнать, о каком законопроекте идет речь и против чего мы сейчас выступаем. Алло. Я хочу пригласить на сцену Арсена Аубакирова. Он является правозащитником по цифровым правам.
И да, прошу хлопать, поддерживать, тут очень сложно стоять. Всем спасибо. В первую очередь хотел бы поблагодарить за такую гражданскую решимость и ответственность организаторов, волонтеров, участников, кто сегодня собрался. И в своем выступлении я хотел бы всех пригласить и присоединиться к нашему заявлению, которое мы делали как гражданское общество, против этих норм о регулировании социальных сетей и мессенджеров. Сразу хотел бы добавить, что сейчас к этому заявлению присоединяются наши партнеры по всему миру, международные организации и локальные организации с разных континентов. И сейчас я вам его зачитаю, и в дальнейшем, я думаю, это будет опубликовано на страничке этого мирного собрания. Так, мы, эксперты в области цифровых прав, правозащитники, журналисты, жители Казахстана, призываем власти страны отказаться от идеи принятия норм, усиливающих регулирование социальных сетей и мессенджеров под предлогом защиты детей от кибербуллинга. 9 марта данные изменения, принимаемые в рамках проекта закона о внесении изменений и дополнений в некоторые законодательные акты Республики Казахстан по вопросам защиты прав ребенка, образования, информации и информатизации, были одобрены Мажилисом во втором чтении. И мы призываем Сенат не принимать данный законопроект. Эти предложения грозят ущемлением прав и интересов человека. Они дают возможность Министерству информации и общественного развития под предлогом защиты детей от сетевой травли требовать удаления практически любого контента, ограничивая в случае отказа доступ ко всей иностранной интернет-платформе. Данные поправки являются антиконституционными, поскольку противоречат положениям статьи 20 Конституции Казахстана. Такой подход в случае принятия законопроекта угрожает не только правам и свободам человека, но и доходам значительной части населения, учитывая, что только пользователями Instagram в Казахстане является почти 12 миллионов человек, часть из которых использует его для ведения бизнеса. У большинства предпринимателей социальных проектов основные каналы продвижения и коммуникации с аудиторией именно в социальных сетях и мессенджерах. Известно, что каждый час блокировки интернета наносит огромный ущерб пользователям и национальной экономике. И принимать такой законопроект, предполагающий даже гипотетическую возможность блокировок, представляется избыточной и контрпродуктивной. Блокировка целой платформы или сервиса является непропорциональной мерой при любом случае ее противоправного использования. И для решения проблемы кибербуллинга есть более эффективные и логичные способы, включая собственные механизмы платформ, подходы правозащиты, работу психологов, защитное программное обеспечение и обучение детей и их родителей цифровой гигиене и безопасности. Данный законопроект в случае принятия также грозит нанести непоправимый ущерб международным позициям Казахстана, так как является аналогом наиболее одиозных законов и практик, в частности России и Китая. Эти и многие другие причины заставляют нас выступить категорически против и требовать от властей Казахстана исключения этих норм из законопроекта. Спасибо. Спасибо, Арсен. Подожди, я хотела задать тебе пару вопросов. Арсен, я хотела спросить, обращались ли к тебе по поводу этого законопроекта какие-нибудь уже соцсети, как к специалисту? Что они думают? Скажу так, мы коммуницировали, у нас были отдельные встречи с некоторыми представителями платформ, так как из-за специфики вопроса я не могу говорить, кто именно, где и как, но они выражают очень крайнюю обеспокоенность и называют это довольно глобальной тенденцией, с учетом того, что в мире в принципе происходят большие проблемы и сокращение пространства как для гражданского общества, так и прав человека в целом. И они пока что не знают, как с этим поступать. Они сейчас отслеживают ситуацию, и некоторые из них рассматривают в том числе варианты добровольного ухода из Казахстана, если этот законопроект и вот эти нормы в дальнейшем будут представлять слишком большую угрозу или проблемы, связанные с работой этих платформ в Казахстане. Спасибо. Спасибо большое за разъяснение. Это был Арсен Албакиров. Если что, тут есть петиция. Это QR-код на Instagram наш. Можете отсканировать. Тут есть петиция в линке био. Сейчас выступит довольно популярная блогерша Насима и активная гражданская... Ой, господи, простите. В общем, блогерша Насима. Она лучше сама себя представит, чем я. Давайте я буду держать. Бәріне қайырлы күн. Мен есімім Насима Қорғанбекова. Мен деген әлеуметтік желінің белсендісімін. Әлеуметтік желіден басқа осы біздің құқықтармен айналысамын. Сіздерді бәрін көргеніме қуаныштымын. Негізі
күн сайын әртүрлі платформаларда мен өз пікірімді жазамын. Инстаграмда, Телеграмда, Фейсбукта. Бүгін осы митингте жиналғанымыз себебі жақында осы біздің медиа алаңда пікірімізді білдіру қиындай түседі, немесе мүлдем болмайды. Айтып отқан мәжіліс депутаттары Айдос Сары мен Динара Закиева билік өкілдерінің ойынша қауіпті контент өшіру мүмкіндігін беретін заң жобасын ұсынып жатыр. Заң жобасының бастамашылары бұның бәрі балаларды кибербуллингтен сақтау үшін қажетті шектеулер екенін айтады. Мен осы митингке балалармен келіп отырмын. Екеуі де осы жерде, екеуі де плакатпен шығып жатыр. Заңның өкілдері балалардың артынан тығылып, өз шаруаларын жасауға болмайды. Сол үшін біз бүгін осы жердеміз. Google'дың соңғы деректеріне сәйкес Қазақстан биліктің контент жою туралы өкініштерінің 40% билік өкілдерін сынауға, тағы 40% ұлттық қауіпсіздікке және 4% дискриминацияға қатысты болды. Рахмет. Теперь на русском. Добрый всем день, меня зовут Насима Курганбекова, я являюсь активным пользователем социальных сетей и являюсь, Асема не договорила, я являюсь гражданской активисткой, которая ежедневно борется за наши права на разных местах, в том числе в социальных сетях. Мы вот сегодня с вами собрались потому, что нас этого права могут лишить. Право на свободу слова, право на свободу выражения мнения. Это ладно. Нас завтра могут лишить права на поиск информации, потому что информация в поисковиках и так далее, она вся тоже будет блокироваться. Это очень чревато тем, что мы будем ограничены в нашем мировоззрении, ограничены во всем, что мы делаем на сегодняшний день. Депутаты Мажилиса Айдос Сары и Динара Закиева инициируют законопроект, после принятия которого у властей появится возможность удалять из интернета информацию, которая, по их мнению, несет вред, а то и вовсе блокировать наши социальные сети. И все это нам преподносится под соусом защиты прав детей и защиты от кибербуллинга. Сегодня на митинге со мной мои дети. Я лучше их научу медиаграмотности с самого детства. Я их лучше научу фильтровать информацию. Я их лучше научу потреблять полезный контент, чем из-за них будет страдать вся страна в целом, и у нее будут нарушаться права на свободу слова, мнения, которые я только что перечислила. Поэтому, уважаемые власти Казахстана, уважаемая Айдос Сарым, уважаемая Динара Закиева, не надо прикрываться детьми и делать свои дела. Все, спасибо. Быстренький вопрос. Насима, я хотела спросить, что тебе дали социальные сети, популярность в социальных сетях? На самом деле, я не гонюсь за популярностью, просто социальные сети — это очень крутой инструмент. Я сегодня впервые в жизни на митинге, потому что мне было достаточно социальных сетей, чтобы выражать свое мнение. Мне другие инструменты были не нужны. Но если нас хотят лишить социальных сетей, значит, я буду ходить и выражать свое мнение на улице. И пусть думают, что им проще. То ли я буду в социальных сетях злая, то ли я буду на улице злая. Спасибо. Спасибо большое, Насима. Я надеюсь, вам было полезно, понравилось. Хотите ли вы сейчас покричать лозунги? Да? Давайте я буду говорить, а вы кричите в ответ. Казак деген еркін. Казак деген еркін. Мы рождены в свободной степи. Мы рождены в свободной сети. Даешь свободу слова. Хотя бы в сети. Хорошо, спасибо большое. Следующий наш спикер — это Мухаммед. Он является юристом. Қайырлы күн, құрметті қазақстандықтар, құрметті астаналықтар. Өзімен таныстырайын. Атым Мухаммед. Енді заңгер дегенде заңды жұмыс жасаймын. Өзім де қоғамдық белсендімін. Бірінші рет шығып тұрмын. Сондықтан Рамазан айы құтты болсын біріншіден. Енді бүгінгі жиналыстың мақсаты кибербуллинг заңына байланысты қосымша өзгерістердің енгізілуіне қарсылық білдіреміз. Неге десеңіз, бұл заңдардың қосымша өзгерістер ең алдымен Instagram, WhatsApp болсын, басқа да жерлердің Қазақстанда заңды тұлғалардың болуын талап етеді. Екіншіден, мысалы жасөспірім баланың құқығы әлеуметтік желіде бұзылатын болса, заңды тұлға сол ақпаратты 24 сағат ішінде алып тастау керек.
Егер де алынбайтын болса, сол әлеуметтік желіні бұғаттап тастайды. Бұл заңда жазылған осы проекттегі. Үшіншіден, әлеуметтік желілер көптеген адамдардың күн көріп отырған орны, көмек қажет адамдардың үміт берінетін орны. Мысалы, қанша жағдайлар болған Қазақстан азаматтары әлеуметтік желілер арқылы көмек жинаған. Ал егер осы заң қабылданса, кедергілер болады. Адамдар күн көрсіз қалады, және тағы да басқа да жағдайлар болуы мүмкін деп ойлаймын. Тағы бір мысал, Ресей мемлекетінде болып жатқан жағдай. Осыдан заң оларда 20-шы жылы қарастырылды. Ал қазір 22-шы жылы көптеген әлеуметтік желілер бұғатталып жатыр. Бұл Қазақстанға да келуі мүмкін. Бұл қосымша өзгерістердің қабылдау орнына Қазақстан кодекстерімізді заңды орындалуын қамтамасыз ету қажет. Өйткені біздің азаматтарды интернетті кибербуллингтен қорғайтын заңды жолдар қазірде өзінде бар. Сондықтан заңдағы өзгерістерге бейжай қарамай, өз азаматтық құқықтарыңызды қорғап келгеніңіздеріңізге рахмет. Әсіресе тәуелсіз бұқаралық ақпараттарға алғысымды білдіремін. Сіздер өзгерістерді бізге көрсетіп, біз сіз арқылы біліп отырамыз. Назарларыңызға рахмет. И еще раз покричим лозунги. Право на правду. Шындық тілі, еркін тілі. Обучай, не запрещай. Запрещаешь, за нас решаешь. Тыйым салмай үйрет. Біздің атымыздан сөйлеме. Рахмет, давайте похлопаем друг другу. И следующий спикер. Так, я так понимаю, это глава незарегистрированной партии Ельтерега. Давайте похлопаем ему. Рахмет. Құрметті достар, құрметті ағайындар. Біздің Қазақстанның билігі қазір тура мына Солтүстік Кореяның жолымен келе жатыр. Солтүстік Корея, Ресей мемлекеті. Мынау барлық жерде, қай жерде диктатура бар, сол мемлекеттердің жолымен алып келе жатыр бәрімізді. Қазір көріп жатсыздар, мынау Украинада сол диктатураға қарсы, сол мынау зұлымдыққа, жамандыққа қарсы соғыс болып жатыр қазір. Бұл тек қана Қазақстанда ғана емес, Украинада ғана емес. Мына дүние жүзінде осы зұлымдыққа, диктатураға қарсы соғыс болып жатыр. Мынау біздің Қазақстанымызда да, өздеріңіз білесіздер, біз қазақстандықтар саяси партия құрайық десек, саяси партияны құрғызбайды, тіркемейді. Бір общественное объединение, бір қоғамдық бірлестікті тіркейік десек, оны тіркетпейді. Енді бізде телеканалдар жоқ, газеттеріміз жоқ. Өйткені ол телеканалдар, газеттер барлығы биліктің қолында. Өз жерде бізге өтірікті жаудырады. Хабар дегенде өздеріңіз білесіздер не екенін. Басқа телеканалдарды біз білесіздер, оның бәрі пропаганда. Тек қана өтірікті айтып, көшеге шықсаң бір нәрсе, телевизордан көрсең басқа нәрсе. Енді бір ғана даусымызды шығаратын, біздің сөзімізді жеткізетін бір ғана нәрсе бар еді, ол әлеуметтік желілер, интернет. Енді соған да, соны да жауып осындай заң қабылдап жатыр. Біз 30 жыл шыдадық на диктатураны. 30 жыл мұлқау болдық бәріміз. Сөзімізді айта алмадық. Енді мынау қаңтар көтерілісінен кейін, қаңтар оқиғасынан кейін ойладық, елімізде енді үлкен өзгеріс болады деп. Енді демократия болады деп. Мына диктатурадан арылдық деп ойладық. Сөйтсек, қайтадан сол диктатура келе жатыр. Қайтадан енді біздің даусымызға, біздің аузымызға қақпақ салайын деп жатыр қазір. Мынау Айдос Сарым деген жаңағы депутаттар осы заңды шығарып отырған. Олар қойдың терісін жамылып отырған жаулар, қасқырлар. Олар біздің өтірік айтып, жаңағы кибербуллинг, басқа да нәрсені өтірік айтып, шындығында бәріміздің ауыздарымызды жақпақшы. Мына осы жерде келіп отырған жастарға айтатын, біз енді 30 жыл бойы осындай мұлқау болып, сөйлей алмай, диктатураның ішінде тұрдық. Енді сендердің, мына қазір Насима өзінің кішкентай балаларымен келді да осында. Мен осы балалардың диктатурада тұрған қаламаймын. Еркін болсын, нағыз қазақ болсын, нағыз күшті мемлекетте тұрсын.
ауыздары әрқашанда мына еркіндікте өздері жаңағы еркін сезініп, біз қазақ негізі қазақ деген атаудың өзі еркін деген сөз. Көне түркі тілінде қазақ деген сөз, еркін деген сөз, бостандық деген сөз. Сондықтан біз бостандықта болуымыз керек, еркіндікте болуымыз керек. Қазір тағы да айта кетейін, дүние жүзінде осы диктатураға қарсы, зұлымдыққа қарсы, жамандыққа қарсы соғыс жүріп жатыр. Сондықтан біз де қазақтар қазір мына диктатураға өзіміздің елімізде жол бермеуіміз керек. Кім ол? Ана депутаттар, біз оларды сайлаған жоқпыз. Кім ол президент бізге осы жерде диктатура ұсынатын? Біз сайладық, бізді алып тастаймыз керек болса. Сондықтан бұл жерде мен ойлаймын, біз өзіміздің даусымызды жеткізуіміз керек. Әр қалада осындай митингтерді өткізіп, билікке өзіміздің даусымызды аяғына дейін жеткізіп, бұл заңды тоқтатуымыз керек. Тек қана бұл митингпен тоқтап қалмауымыз керек. Бүгін митинг бітеді, бәріміз тараймыз, бірақ осы мәселені ары қарай да көтеріп, мына заңды қабылдауға жол бермеуіміз керек. Барлық жерде соғыс болып жатыр. Слава Украине! Живе Беларусь! Алға Қазақстан! Спасибо большое, Нуржан Альтаев. Если что, каждый спикер несет ответственность за свою речь сам. Я не несу. Рахмет көп-көп. Сол осы митингқа бірінші рет келіп жатырмын, өзім пікірімді білдіріп, осы заңға қарсы, кибербуллингқа заңға қарсы. Себебі бұл заңда кейбір қосымшалар бар, олар біздің құқықтарымызды олар кедергі жасайды. Себебі кедергі жасағанда көбісі интернетті, осы Facebook, Instagram, сондай әлеуметтік желілер өздерін осы жерде нелерін ашу керек. Филиалдарын ашу керек. Филиалдары ашқанда олар енді келіседі ме, келіспейді ме, ол да сұрақ. Екіншіден, олар мысалы бір балалардың құқығы бұзып тұрса, олар соған уведомление жасайды. Осы 24 сағатта осы нені ақпаратты алып тастау керек. Ақпаратты алып тастамаса, оны блокировка жасап тастайды. Ал блокировка жасаса, кейбір адамдар көбісі Instagramсыз, Facebook, WhatsApp болса, әрбір нелердің, әлеуметтік желілердің қалып қояды. Көбісі біздің азаматтардың жұмыстары сол жерде. Өздеріңіз білесіңдер, және көбісі қазақстандықтар сол осы әлеуметтік желілер арқылы көмектесіп, қанша жағдайлар болды, осы оқиғалар бәрі. Сондықтан да осыған біз қарсымыз. Және де осындай заң Ресей мемлекетінде қабылдаған 2020 жылдарда қарастырылған, кейін 21 жылда қабылданды. Сол заң арқылы WhatsApp болсын, әрбір осындай айтады ғой енді. Әлеуметтік желілер, бірақ осындай WhatsApp, Telegram болсын, осындай нелер, оларда әрбір несінде не болу керек, счетчик болу керек, қанша пользователер бір күн ішінде тіркелген отырған. Осындай несі болмаса, осындай орган бізде болады, СМИ арқылы олармен кездесетін, оларда соның бәрін қарап тұрады. Егер де олар заңға қарсы бірдеме жазып тұрса, оларда да блокировка жасап тастайды. Өздер депутаттар айтқанымен, өз мемлекеттің айтқанымен, көбісі балалардың ата-аналары, солардың запростары болып жатыр. Кибербуллингте қазірде буллингта өзі мектептерде көрсетіп жатыр. Сондықтан осы кибербуллингтен қарсы деп осындай заңды қабылдайын деп жатыр. Бірақ Ресейде де сондай болған. Ресейде де кибербуллингқа қарсы деп сондай заң қабылданды. Ал 2022 жылда өзіміз көріп жатырмыз. Қазір осы бәр әлеуметтік желілер, оларда блокировка кетті. Көп блогерлер, көп осы блогерлер болсын, жұмысшылар, осы пекарня, сол Instagram арқылы жұмыс жасайтын бәрі жұмыссыз қалды. Сондықтан осындай Қазақстанда болмасын деп, біз бәріміз осында бүгін митингқа шығып тұрмыз. Соған да шүкір, енді мемлекет өзі заңды митинг бізге де жол беріп жатыр, бірақ оғанда біз осы мемлекет бізге шығып
өздері сол заңды қайтадан қарастырып, біз ол заңға қарсы емеспіз. Анау балдарды балдардың құқықтары ол дұрыс. Бірақ біз осы әлеуметтік желілерді блокировка біз соған қарсымыз. Әлеуметтік желілер Қазақстанда ол да болмайды. Мемлекетте өзі бізге алдымызға шықпайды, әлеуметтік желілер арқылы біз оларға шығамыз, сөздерімізді айтамыз. Қалай болса да өзіміз құқықтарымыз әлеуметтік желілерде болса, соған қақпақ болу. Халықтың аузын жабу амалы бұл. Одан басқа ешқандай заң емес бұл. Сондықтан біз бұл заңға қарсымыз. Бұл заң қабылданбау керек. Неге сол халықты ойлайтын болса, кредит төлей алмай жүрген халыққа көмектесетін заң қабылданбайды? Немесе көп балалы отбасылардың әлеуметтік жағдайын түзету мақсаты қабылданбайды? Тек қана бір 167 адамның мүддесін қорғайтын заңдар қолданады бұл Қазақстанда. Бұған жол бермеу керекпіз. Алға Қазақстан! Слава Украине! Живе Беларусь! Спасибо большое, Рафик. Хотела зафиксировать. Представители Акимата просят меня исключить плакаты с призывом «Нет войне». Я считаю, что это цензура. Вы решайте сами. Нет войне! Опять-таки повторюсь, я не несу ответственность за то, что говорят люди. Зафиксирую это для Акимата. Так, следующая спикерка. Тансу Оспан, журналистка, студентка-журналистка. Сейчас она сама себя представит. Баршаңызға сәлем. Всем привет. Меня зовут Тансу Оспан, мне 18, я учусь на первом курсе специальности журналистика. И прямо сейчас я пропускаю свои пары. Потому что вчера я задала себе вопрос, а зачем мне учиться на журналистку, если завтра может не стать свободы слова? А как быть журналисткой в той стране, где будет введена цензура? И ответом на эти вопросы стало мое сегодняшнее появление на этом митинге против поправок депутатов Айдоса Сарыма и Динары Закиевой. В первую очередь хочу сказать, что я не эксперт, я все еще учусь, но я не могла не высказать свое мнение. В этическом кодексе журналистов Республики Казахстан признано, что свобода слова и выражения мнения является неотъемлемым правом журналиста и непременным условием функционирования свободных средств массовой информации. Но использование законодательных мер для чрезмерного регулирования СМИ и интернета – это одна из самых главных угроз свободе СМИ. Собственно, это угроза демократии. Ведь без свободной прессы не может быть демократии. Что еще хочу сказать, что удаление вредоносной информации по требованию МИОР – это слишком широкая категория контента. Что такое вредная информация? Что такое вредоносная информация? Что может быть вредным для детей? Ненормативная лексика, кровь – это может быть все, что угодно. Но может ли власть запретить все? Нет, не может. Я хочу сказать, что да, депутаты могут считать, что СМИ могут быть плохими, хорошими, социальные сети и платформы могут быть хорошими или плохими, но самый худший вариант – это те, у которых нет свободы. И Динара Закиева сказала, что те, кто выступает против этих поправок, они прикрываются псевдодемократическими принципами и выступают против защиты детей. Но как я могу выступать против защиты детей, когда мне совсем недавно самой стукнуло 18? И только недавно я переступила порог этого совершеннолетия. Хочу сказать, что это не псевдодемократические принципы, это просто страх, что наша страна превратится в ту страну, где власть полностью контролирует интернет и СМИ. Я против кибербуллинга, я против этих поправок, я за свободу слова, за свободу выражения мнения, я за мир и за будущее казахстанской журналистики. Всем спасибо.
Спасибо большое, Тансу, ты так зарядила людей. Мен есім Рафик Жарылқасынов, ел тірегі саяси тіркелмеген саяси партиясының төраға орынбасары болам. Бүгін митингке келу себебім Қазақстан Республикасында мәжілісте әлеуметтік желілерді бұғаттауға бағытталған заң қабылданайын деп жатыр дейді. Соған қарсымын. Сол өз жеке позициямды білдіруге келдім. Бұл популизм, кибербуллингті жалау етіп көтеру, бұл популизм біріншіден. Екіншіден, Қазақстан жасөспірім суицидінен өте үлкен жұмыстар жасау керек әлде. Өйткені өз еркімен өмірді қиып жатқан біздің жасөспірімдеріміздің саны өте үлкен. Бұл соны жалау көтеріп интернетті жабу деген бұл қылмыс. Өйткені интернет қазір өтірікке шалдыққан әлемде шындық айтатын бірден бір терезе болып тұр. Таза шындықтың желі есетін, самал келетін сол бір-ақ терезе болып тұр. Өйткені өтірік қазақ қоғамында қазір, қазақ елінде бәрі өтірікші болып жатқан кезде интернет арқылы ғана ақпарат алуға мүмкіншілік бар. Қоғамда шындық жоқ, интернетте шындық бар. Сол үшін бұл балалардың буллингке байланысты деген бұл өте үлкен популизм. Астында несі жоқ, ешқандай маңызы жоқ популизм. Өтірік бұл. Көрсетсін, қандай Қазақстанда қаншама жасөспірім немесе балалар кибербуллингке шалдықты. Содан зардап шекті. Көрсетсін, қайда? Бұл айшын айта береді, бұл жыраған әңгіме. Бұл заң қартайған, қолынан түк келмейтін қариялардың шығарып отқан заңы. Өмірден жастардың қазіргі күндегі сұранысын түсінбейтін ақымақ, есінен ауысқан ақсақалдар дейді ғой. Бізде ақсақалдар жоқ. Бізде өңші қариялар түк көрмеген. Солар заң шығарып отыр. Егерден олар айналасына қарайтын болса, біздің аталарымыз айтып кеткен, өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды, айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алғызды деп баяғыда сол интернет жайында хабар алмасудың маңызы жайында айтып кеткен. Ал бұл көргенсіздер қазір ақшаға құныққандар. Сол заң қабылдап оппозицияның үнін өшіру үшін қолданады. Біз көрдік қой қаңтарда, интернет не үшін өшіріп тастады? Бізде 3 күн митингте бүкіл Қазақстанда интернет өшіп қалды, ал мінекей 40 күн соғыс болып жатқан Украинада 1 минутқа да өшкен жоқ. Қайта Илон Маск ол жаққа интернеттің таратылымын күшейту үшін өзінің Starlink технологияларын беріп жатыр. Бізге неге? Біз сонда интернет өшіріп тастап қайттан 19 ғасырға, 20 ғасырдың басына қайтып сүйрелуіміз керек па? Қағазбен айналысамыз, телеграм жібереміз бір-бірімізге? Болмайды. Бұның бәрі өтірік. Бұл ұры шалдардың істеп отқан өздеріне деген саяси балалардың, жасөспірімнің саяси дамуына кедергі келтіретін заң. Сейчас у нас будут представительницы феминистской организации «Феминита» Гульзада Сержан и Жанар Секербаева. Они приехали прямо из Алматы. Всем здравствуйте. Мы к вам приехали, и сейчас мы были на женском форуме и тоже приходим к вам. На женском форуме мы рассказывали о феминистском марше и митинге, который мы провели, и вы тоже провели в этом году в Астане, а мы уже 2 года проводим, к сожалению, санкция, вот это разрешительный характер того, что мы делаем в Алматы. Мы также с Гульзадой обеспокоены этими поправками Сарыма из Закиева и считаем, что это, конечно же, уничтожение свободы слова, уничтожение независимой журналистики. И вы сегодня все видите, что произошло в России, что случилось с теми журналистскими изданиями, которые говорили независимо свою информацию. Они все были закрыты. Это не только «Эхо» и «Дождь», но и другие региональные издания. Мы не можем допустить такой цензуры, и мы с вами все ее испытали. Вспомните январь. У нас была информационная блокада. Я не хочу жить при информационной блокаде, потому что она не только вселяет тревогу, она не дает вообще понимать, что происходит. Потому люди и приходили на площадь в Алматы, потому они получали, невинные люди, эти пули, потому что они из-за информационной блокады не знали, что происходит в своей родном городе, в своей стране. Мы выступаем против этих поправок, и вообще дискредитируют себя те люди, кто предлагает такие поправки. Они просто не могут даже быть депутатами.
иә бұлай біздің даусымызды басқаннан біздің мәселелеріміз шешіліп кетпейді. Жас балалардың өмірін біздің алдымызға тосып, солар үшін біз жағдай жасап жатырмыз деп алдап, өзін алдап, бізді алдап, бізді бір бала ұқсатып көруді қою керек. Бұл заң балаларды қорғау үшін жасалып жатқан сияқты, иә? Ал негізі ол біздің аузымызға қақпақ болу. Яғни жаңаға біздің алдымызда айтып өткен бір айтқан кісі жаңаға ұрылардың ұрлығын жасыру үшін. Бірақ бізде қазақта балалы үйде ұрлық жатпайды. Бәрібір біз ол ұрлықтарды, нәрселерді көріп қоямыз. Сол себепті бұндай заңды қабылдап, Қазақстан халқын бұлай басуға, демократиялық ел болуға ұмтылысын тоқтатуға болмайды. Сол себепті біз Феминита, Жанар Секербаева және мен Гүлзада Сержан өзіміздің қолдауымызды беріп, бүгінгі митингте адамдар көп келіп қолдауын шақырамыз. Астана халқы, мұндай мүмкіндікті жібермеңіздер. Өздеріңіздің дауыстарыңызды білдіріңіздер. Қарсылық білдіру керек. Бұлай бізді заң қабылдап, құқығымыздан айыра беруге болмайды. Аузымызға қақпақ болды. Митингке өз пікірімді білдіру үшін келдім. Негізі мен митингке шықпайтын адаммын. Өз ойымды үнемі әлеуметтік желіде жазатынмын, айтатынмын. Сол жақта осы сөз айтатын тікелей эфирге шығып, иә. Бірақ енді біздің билік интернетті жауып, әлеуметтік желіні жауайын деп жатыр. Сол үшін енді мен мәжбүр етіп жатырмын осылай далаға шығып өз ойымды білдіруге. Вообще этот закон принимают под соусом безопасности детей. Я как мать, как сестра считаю, что смогу защитить детей от нежелательного контента, учить их медиаграмотности, ограничивать время пребывания в интернете и так далее. Но для этого нет необходимости, в общем, закрывать все социальные сети в Казахстане. Я думаю, мы справимся, поэтому властям не надо под соусом защиты прав детей защищать свои права. Google давал уже аналитику, то что 40% запросов на удаление информации идет нежелательный контент для властей, 40% национальной безопасности, только 4% это защита детей. Поэтому я считаю, что цели, отмазка, которую они ставят, она не соответствует ни законопроекту, ни действиям, которые собираются предпринимать из-за этого. То я не думаю, что будет тотальное отключение интернета или социальных сетей. Я думаю, просто у власти появятся дополнительные рычаги, чтобы воздействовать на гражданских активистов, удалять нежелательные публикации. Будет больше инструментов для наказания всех и так далее. Поэтому этот закон нацелен только на ограничение наших прав, но не на защиту наших детей. Я прошу правительства, если вы действительно хотите бороться с кибербуллингом, с буллингом, спросите у нас. Это мы, молодежь, кто сталкиваемся с кибербуллингом. Поэтому... Спасибо. Поэтому я хочу сказать, нет цензуре, нет блокировкам. Нет цензуре, нет блокировкам. Нет цензуре, нет блокировкам. Нет цензуре, нет блокировкам. Спасибо всем большое. Всем мира, добра и любви. Армысыздар, құрметті халық. Есімім Нұрахмет, бірінші курста оқимын саясаттану бағытында. Өткен аптада мен осы 18 ғасырдың философтарының өзі бір өте қызық концептін өттім. Ол әлеуметтік контракт деп аталады. Әлеуметтік контракт бойынша біз қоғам өзіміздің жұмысымызды, өзіміздің міндеттерімізді, әлеумет құру бойынша деген жұмысты үкіметке тапсырамыз. Ал үкімет керісінше өз міндеттерін орындау керек. Яғни бүкіл осы философтар Жан-Жак Руссо, Джон Лок, Томас Хоббс барлығы айту бойынша бұл құқықтар үкімет бізге бермейді. Біз бұны табиғаттан алғанбыз. Және өзіміздің сөз еркінімізге де құқық бұл табиғаттан. Сондықтан да ешқандай үкімет, ешқандай заң бойынша біздің сөз еркіндігімізді шектеуге құқылы емес. Мен осылай санаймын. Осыған қоса, алдыңғы спикерлеріміз тағы да бір мәселені айтып кетті. Иә, біз өз балаларымызды қорғағымыз келеді. Бірақ шынымен де қорғайтын болсақ, осы заң қорғай ма? Жоқ, қорғамайды. Ал осыдан басқа бізде көптеген мәселелер бар. Мысалы, қалайық білгенсіздер ма?
Қазақстандағы әр алтыншы бала экономикалық кедейлікте. Осы мәселемен үкімет жұмыс істеу керек. Осы мәселені өзгерту керек. Түсінесіздер ме? Біз неге тыйым сала береміз, шектеу қоя береміз? Неге біз ситуацияны өзгертуіміз келмейді? Сөзім осымен болды. Тыңдағаныңыздар үшін көп рахмет. Что может быть важнее свободы слова? Доступ к правосудию, право быть избранным и избирать. Это все цепи одной цепи. Это составляющая демократии. То, что сегодня инициируется властью, влечет невероятно тяжкие последствия для всего казахстанского общества. И тут на ум приходят следующие параллели. Когда мы, граждане Казахстана, стали консолидироваться, собираться в одно движение противодействия произволу против пыток, убийства заключенных в застенках, что сделала власть? Она залокалила центральный офис тюремного комитета и сделала его недоступным для граждан. Когда спустя годы мы снова стали объединяться с гражданами, жертвами неправосудных решений и стали штурмовать здание Верховного суда, что сделала власть? Власть залокалила здание Верховного суда. А сейчас, когда власть пытается лишить нас доступа к социальным сетям, к свободе слова, я считаю, надо объединяться уже всем. И этого не допустить. Именно эти мотивы побудили меня сегодня явиться на эту площадь. Ну, мы уже и так отброшены практически в средневековье. И по всем международным рейтингам мы занимаем самые низовые уже позиции. Но, тем не менее, какие-то еще остатки репутационных дивидендов, которые глава государства пытается различными громкими заявлениями сохранить, они будут окончательно утеряны. Мы окончательно превратимся в Северную Корею, если у нас еще отнимут доступ к соцсетям, к возможности приводить те или иные примеры нарушения законности прав граждан. А на ратифицированных международных договорах, таких как Пакт о гражданских политических правах, можно ставить жирный крест. А как журналист, скажите, вот насколько у нас есть свобода речи, свобода слова в Казахстане? Когда-то за всего лишь одно употребленное в статье газеты «Эпоха» литературное слово «махинация», которым я характеризовал нечестную проделку присвоения чужой собственности простых граждан села Семипалатное. Одно слово «махинация». Вот за это слово меня уделали на 3 года 10 месяцев с колонии строгого режима. Замечу, статья была абсолютно правдива. Вот такова ситуация у нас на сегодняшний день со свободой слова. За одно лишь слово, которое не понравится отпрыскам властного клана, ты можешь оказаться в местах не столь отдаленных. Нет у нас свободы слова. А теперь, если, не дай бог, этот закон будет принят, мы его и формально лишаемся. Ведь на сегодняшний день хотя бы формально это право у нас прописано в статье 20 основополагающего закона. Но если то, что сейчас мы ожидаем, случится, мы и формально его будем лишены. Саламатсыздар ма, барша қазақ жұртым, қазақ елім, сіздерді мынау ең бірінші ораза ай қабыл болсын дегім келеді. Мен Қалибаева орынбасар Тұрсынбаевна Талдықорған, Алматы облысы Талдықорған қаласынан келдім. Мына қаңтар оқиғасы бойынша енді осы өзімнің құқығымды пайдалана отырып сөз бостандығы деген болу керек. Болуға міндетті, басқа елдердегіндей болуымыз керек. Осы дамыған заман деп жатамыз, 21 ғасыр деп жатамыз. Сондықтан да өз құқығымды пайдалана отырып, айтқым келетіні,
міне менің інім 15 баланың кенжесі, әке шешем марқұм болып кеткен. 15 баланың кенжесі осы қаңтар оқиғасында спорт школаға Талдықорған, өзі спортсмен болған. Спорт школаға жаңағы жұмысқа орналасам деп достары орналастырамыз деген соған документ жинап жүріп 5 қаңтарда мына митингті арасында қалып қалған. Ешқандай бір митингқа шығам деп нетіп шығып қалған. Енді мені қазіргі таңда мен айтам, сол кезде интернет өшірілмесе, сол кезде интернет болса, ол сол жерде военный жігітті құтқардым деп қазір жылап отыр міне. Прокурорды құтқардым ғой, менің не жазығым бар еді деп міне. Сол кезде интернет болса, ол қазір өзін ақтап алар еді ғой. Мен талап етем, менің інім, біз 15 ағайынды білеміз, кімді өсіріп тәрбиелеп жеткізгенімізді. Әке шешем жоқ, шешем, әкем қазір тілі болса осы еріктің жолында құрбан болар еді. Бірақ бүткіл қазақстандықтарына алдында мен ант етем, менің інімді еш жазықсыз босатпаса, мен де өзім көп балалы анамын, мен де өзімді осы інімнің қолы жолында құрбандыққа бердім, осы саясатқа. Әділдік жоқ болса, мен уәде етем сіздердің алдарыңызда. Себебі мен бұл інімсіз ішкенім, ірін жегенім желім болып кететін көзім жетті. Жанымды беремін інім үшін. Босатуларыңыз сұрайын. Кеше Талдықорғандағы сіңілім WhatsApp желісімен маған жіберіпті. Інім хат жазып жіберіпті президентімізге. Өтініш хатын жазып жіберіпті. Соны даже мен білмеймін қалай президентімізге жеткізерімді. Бүткіл қазақ халқы сіздерден сұрарым. Менің інім еш жазықсыз ғой. Мен інімді босатуларыңызды талап етем, заң органдарын айтарым. Осындай азаптады. Оған да көндік қой біз, бірақ ешкенге біз талап етіп отырған жоқпыз. Денсаулығына дейін қазір қаратуымыз керек. Денсаулығы да мәз емес. Еш жазықсыз отырған інімді босатуларыңызды сұраймын. Меня зовут Алхастов Артур, я являюсь юристом-монитором филиала Казахстанского международного бюро по правам человека и соблюдению законности в городе Нур-Султан. Наша организация, одно из направлений ее деятельности является как раз-таки наблюдение за мирными собраниями, которые проходят по всему Казахстану, а я, в частности, наблюдаю за мирными собраниями в городе Нур-Султан и в Акмолинской области. Люди поднимают вопросы, связанные с блокировкой социальных сетей, с новой инициативой наших законодательных органов и, в частности, отдельных депутатов. Люди высказывают свое недовольство данным законопроектом. Да, мы наблюдали то, что представители Акимата обращались к организаторам и говорили им о том, что нельзя поднимать темы, которые прямо не заявлены в повестке митинга. То есть это вот законопроект о блокировке о возможностях блокировки социальных сетей. Но я считаю, организаторы грамотно сработали в том плане, что они донесли эту информацию до собравшихся и предупредили их об этом. Но, к сожалению, эта информация до одних людей дошла, до других нет. Но это в любом случае право людей высказаться о том, что они считают важным и правильным лично для них и, в принципе, для общества в целом. Также следует заметить, что очень тяжело разграничивать, когда эта тема является смежной, то есть она, возможно, не прямо, но затрагивает, опять же, блокировку социальных сетей. И в любом случае все эти моменты нуждаются в правильном понимании и в четком регламентировании в каком-то плане, но я в любом случае считаю, что если человек пришел на митинг и он хочет высказать свою позицию, и у него есть такая возможность, это является прямым воплощением права на свободу мирных собраний, права на свободу слова, которые закреплены в ряде международных договоров и международных документов, в том числе и ратифицированных Республикой Казахстан. Поэтому для меня, как для правозащитника,
очень важно наблюдать именно момент воплощения права. В данный момент я вижу, что оно воплощается, но опять же с определенными замечаниями со стороны государственных органов. В частности, меня как правозащитника, например, очень смущает ограждение территории проведения мирного собрания вот металлическими заборами. Мы обращались с вопросами к государственным органам, чья это была инициатива. Это инициатива местной полицейской службы или это инициатива акимата. Но на данный момент мы не получили ответа. В любом случае, я считаю, что это ограничение, пускай и не столь значительное, да, как, например, запрещение там, митинга и так далее, но все-таки эти моменты нуждаются в обсуждении и нуждаются, опять же, наверное, тогда в более детальном регулировании или иных моментах. Но в любом случае, с точки зрения международного права, любое ограничение должно быть соразмерным, разумным и оправданным в первую очередь. То есть, если ограничивается, для этого должны быть причины, которые должны быть озвучены. Пока что таких комментариев и объяснений мы не увидели. Сегодня, уважаемые друзья, первый день нашего священного месяца мусульманского. Хочу поздравить всех. Ураза кабыл болсын. Сегодня мы все собрались, чтобы выразить свой протест в адрес того, что некоторые депутаты, неизбранные, я считаю, незаконно избранные, Сарым Айдос и другие, пытаются пропустить закон о кибербуллинге. Это, я считаю, очередная уловка, где хотят нас лишить права голоса, права свободы волеизлияния человека, наших демократических ценностей. Уважаемые друзья, 23 декабря 2020 года вы видели по интернету, когда некоторые негодяи, депутаты Государственной Думы Российской Федерации, именно Федоров, бывший председатель комитета по экономической идеологии Госдумы Российской Федерации, вышел со мной на дебаты и заявил о претензиях территориальных в адрес Казахстана. Я хочу сказать, что 4 дня в Казахстане никто не вышел с ними на дебаты, никто из этих депутатов, мажилиса парламента, правительства, министров, все боялись. Все боялись. Ни один политик. У всех почему-то был какой-то непонятный страх. И я, как человек в прошлом военный, вышел с ним на дебаты, были 3 дебата, по 1,5 часа, и последний был 2 часа, где отстаивал интересы нашего Казахстана. Вот тогда, почему эти депутаты, которые сегодня ныне хотят нас заткнуть, почему они не выходили? Почему не боялись? Потому что не хватает только на наш народ в сторону этого Кремля, этого Путлера, фашиста 21 века. Духу не хватило. У них хватает только силы на наш народ. Но вы видели, январские события показали, что наш народ, воинственный казахский народ, достойный уважения. В 1986 году наши декабристы вышли против Советской империи. Это показало всему миру, что мы можем требовать свои законные права. Не надо злить народ. И сегодня, то, что сегодня пытаются, снова очередная их неграмотная политика, которая может подтолкнуть протестное настроение в Казахстане. Я против этого. Хватит проливать казахскую кровь. Выходите. Если вам не нравится, уезжайте из Казахстана. Там принимайте законы такие. Противозаконные. Есть Конституция, где каждое право человека выражать свое мнение, свобода слова, свобода печати, свобода выражения. Они продиктованы 30 лет. Сегодня пытаются нас заткнуть. Мы против вот таких каналов, как 24 Россия, Первый канал ОРТ. Мы те, которые разжигают межнациональную рознь, которые призывают к войне. Почему вы не запрещаете им? Почему запрещаете простым гражданам выражать свое мнение? Поэтому, уважаемые друзья, это сегодня наша акция, она направлена на защиту
своих законных интересов. Хотел бы дать слово нашим молодым ребятам. Согласно законам нашей страны, запрещено разжигать межнациональную рознь. Но именно это происходит в эфирах госпропаганды РФ. Там с утра до ночи просто ненависть в сторону украинского народа, в сторону всех малых республик. И я призываю заблокировать их. Если хотите защитить детей, защитить их таким образом. Сегодня блокировать пропаганду – это защищать детей. Тех детей, которые гибнут в Харькове, Мариуполе, Чернигове, Киеве, по всей Украине. Диктатуры убивают людей на свободной земле. Не допустим, чтобы диктатура убивала наших людей. Нет войне! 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 Меня зовут Арая Ардабаева. Многие меня знают как основателя Арбат Астана. Сейчас я не хожу, после ковида у меня осложнения. Что я хочу сказать? В Астане появился Арбат благодаря социальным сетям. Потому что я бегала за Акимом, тогда еще и Секешевым, и рассказывала ему, как мы все творческие люди хотим творческую площадку. И благодаря Фейсбуку и Инстаграм у нас появилась творческая площадка. Сейчас, как инвалид первой группы, я хочу вам рассказать. Я за всю зиму, начиная с октября, в первый раз вот так вот вышла. Почему? Потому что это, опять же, недоступная среда. Мы говорим о доступном Казахстане, его нету ни для кого. И я постоянно веду эфиры и показываю, что инвалиды нигде не могут ни проехать, ни заехать. Да? То есть, вот смотрите, сколько времени я сидела дома, сегодня вышла. Всю зиму, пока я сидела дома, благодаря интернету я заказывала продукты домой. Приходил ко мне курьер, который приносил, я выбирала в интернете себе продукты. А сейчас, если отключат интернет, нет, Кульгинову хорошо, я не буду больше писать, Кульгинов уходит и плохой Аким. Поэтому, не, он заблокирует это, и как я буду писать? Понятное дело, что, но я хочу сказать, господин Кульгинов, я же буду приходить возле Акимата стоять. И там уже буду говорить, если я раньше бегала и выбивала творческую площадку, я сейчас буду еще что-нибудь плохое говорить. Поэтому, пожалуйста, давайте не злить народ, подумайте о социально незащищенных слоях населения, которым интернет необходим. Если я сейчас пишу о том, что нет индивидуальных помощников, нету доступного интернета, и даже сейчас, при всей доступности интернета, инвалиды не могут выйти в соцсети, друзья, потому что в пригородах, где-то там еще, в регионах нет нормального интернета. Поэтому, пожалуйста, давайте не будем делать антинародные, принимать антинародные законы. У меня все. Спасибо всем, что вы все пришли сегодня. Я так рада, столько друзей увидела. Всего доброго нам всем. Сегодня мы все выступаем против закона, против поправок Сырыма Закиева, именно блокировки соцсетей. Да, мы против того, чтобы давать им такую возможность. Также мы выступаем здесь за свободу слова. Я думаю, многие здесь поддерживают этот лозунг. Но я хочу напомнить, что когда мы просим свободу слова, мы просим свободу слова не только для себя, а для всех групп. Особенно для угнетенных, особенно для тех, кого дискриминируют и так далее. Я думаю, это очень важно всем уяснить, уйти именно с этой мыслью в голове с митинга. Но я хотел сказать, что закон это еще не самое страшное. В Казахстане закон не так плох, Конституция не так плоха. Закон Сырыма Закиева может быть не так плохи. Но самое плохое, я считаю, в нашей стране, это исполнение законов и те, кто стоят за исполнением законов. На этот митинг, на другие митинги мы подавали кучу заявлений, также и подаю одиночные пикеты. Но исполнители, которые сидят в акиматах, они по-своему интерпретируют закон, они ставят препятствия для проведения, да, для исполнения свободы слова в нашей стране. То есть, даже если закон нам разрешает что-то делать, позволяет что-то делать, исполнители на местах очень сильно злоупотребляют своим полномочием, своей властью, лижут очень глубоко, как-то выбивают свои позиции, ну и, соответственно, мы все страдаем. Даже здесь решение постановления Маслихата, в общем, какой-то закон или подзаконный акт, он дает людям площадь перед цирком. К сожалению, мы сейчас находимся на парковке у цирка.
Почему? Потому что Акимат счел удобным именно эту парковку предоставить нам в качестве площади, в качестве площадки для разговоров, а не площадь перед цирком, которую они обязаны поставить по закону. То есть закон есть, но то, как исполняет его вот местные исполнители, кстати, они здесь ходят, очень сильно хромает. Я думаю, мы все должны бороться с этим и должны прийти к нормальному исполнению. Опять же, опыт наблюдательства в 2021 году. Есть закон о наблюдателях, есть закон о выборах. Я вот, к сожалению, прошел через то, что законом, скажем так, подтерлись, всех наблюдателей выгнали, меня в том числе очень сильно там манипулировали. Это школьные директора, это школьные учителя, это как раз те люди, которые слишком сильно стараются, чтобы потом выбить себе какое-нибудь удобное место, да, как, скажем, Мади Ахмед, наш депутат. Не наш депутат. Законы не очень плохие, но исполнители на местах, они должны меняться. И они любят говорить: начните с себя, прививайте культуру митингов. Я им тоже хочу ответить зеркальным аргументом. Пожалуйста, начните с себя. Пожалуйста, меняйтесь и уважайте закон. Также хочу напомнить, что в 2018 году или в 2017-2018 году КНБ дали рубильник, чтобы они могли отключить интернет в Казахстане. Тогда приняли закон, люди также, не особо сильно, правда, выходили на улицы. Но тогда вышел закон, им дали разрешение. В 2022 году этим рубильником воспользовались. Мы сегодня услышали, как отключение интернета повлияло на жизнь людей. Кого-то убили, ребенок вышел по незнанию на улицу, стоял возле магазина, его застрелили. Я думаю, что если бы этот рубильник не сработал, если бы в 2018 году не приняли этот закон и в 2022 году не воспользовались этим законом, многих людей можно было спасти. И именно поэтому я сейчас призываю всех, кто сейчас на митинге, кто, может быть, потом услышит мою речь или прочитает ее, чтобы этот закон мы не принимали, чтобы мы не давали инструмент в руки КНБ, правительству, потому что, во-первых, мы им не доверяем, и плюс они не заслуживают доверия объективно. И вот я призываю вас не давать больше инструментов в руки нашей власти, потому что мы знаем, к сожалению, как они ими пользуются. Надо ограничивать их во власти и давать адекватную, объективные полномочия. Всем спасибо, что пришли, были очень классные плакаты. Очень рад, что нам получилось все-таки организовать этот митинг на парковке. Но, надеюсь, дальше будет больше людей, свободы слова, не электричества.